армысыздар атамекен бизнес арнасында сауда алаңы бағдарламасы бері жаңалықтарымен мен Ануар карбозов таныстырамын индексі нөл бүтін жүзден 14 пайызға артып 2382 бүтін жүзден екі пунктке теңесті бүгін тек центр кредит банкінің ғана акциялары өзгерсіз қалды екі компанияның құнды қағаздары қымбаттаса төртеуінің қағаздары арзандады соларға тоқталып өтсек қазминералс акциялары бүгін 1 бүтін жүзден 30 пайызға қымбаттап 3810 теңгеге теңесті ал төрт компанияның акция бағалары шамамен жарты пайызға кеміді аутсайдерлер көшін кейсел акциялары бастады олар нөл бүтін жүзден отыз жеті пайызға арзандап бір мың алты теңгеге тең болды Қаржынарығының нарығының табыстылығы валюта своп есебінде бір күнге 35 бес базистік пунктке дейін артып он бүтін жүзден елу жеті пайызға тең болды ал репо сегментіндегі көрсеткіш 40 базистік пунктке дейін азайып 8 бүтін жүзден 83 пайызды көрсетті. Сонымен ғатар, репо сегментінің ұзақ мерзімді операцияларының табыстылыға 25 базистік пунктке олғайып 8 бүтін жүзден 83 пайызға тенгесті. Ұлттық банктың биржадан апталық ноталары 103 миллиард тенгеге бағаланды, олардың тауыстылыға 8 бүтін жүзден 11 шамасында. Ал жылдық ставқасы 8 бүтін болатын 28 күндік ноталар 197,6 6 миллиард теңгеге кетенгесті. валюта нарығына келер болсақ доллар бағамы бір теңге алпыс жеті тиынға артты осылайша америка валютасының бір данасы қазіргі таңда 346 теңге 31 бір тиынға тең тейін биржада сауда мөлшері жүз отыз бес бүтін жүзден миллион долларға тең кеше ақш тың екі сенаторы ресейге қойылатын санкциялар жөнінде арнайы заңның қабылданып жатқанын айтты төл валютаға осы фактор қатты әсерін берді. Рубль 5 тенге 47 тиынға тен, сауда мөлшері 5 миллион рубль. Евро 1 тенге 30 тиынға артып, 404 тенге 15 тиынға тен болды. Сауда мөлшері 1 бүтін 10-нан 7 миллион евро, ал юан 50 тенге 85 тиынға тен. Бүгінге айтарымыз оса, бир жардаға саудаларыңыз сәтті жүрсін ағайын.